Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, Суыт ауданында Айгүл Жұмаш қазы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Ерлікке тән еңбек елеусіз қалмайды. Үкімет шешімімен карантин режимінде жұмыс істеп жатқан медицина қызметкерлеріне үстемақы төленеді. 42500 теңге. Бұл жәрдемақы төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған жетісулықтарға төленеді. Әлеуметтік көмекті кімдер қалай алады? Кәсіпкерлер немесе тұрақты жұмыс орындарында істеген азаматтар және бірыңғай жиынтық төлем төлеуші азаматтар алуға. Алтын Орда базарында жекедара сауда тоқтатылады. Тек көтерме саудагерлерге ғана рұқсат берілді. Алтын Орда базары штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Біраз шектеу қойдық. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 302-ге жетті. Олардың басым бөлігі Елорда тұрғындары. Нұр-Сұлтанда 168, Алматы 73, ал Шымкент қаласында 2 адам COVID-19 вирусы бойынша тіркелген. Өңірлер бойынша Атырау облысында 12 адам, Ақмолада 9, Қарағанды 13, Алматы облысында 8 азамат қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққандардың 5-еуі Қызылорда облысынан, тағы 3-еуі Жамбыл облысы тұрғындары. Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан облысында 2 адам жұқтырған. Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Маңғыстау облыстарында бір-бір адамнан тіркелген. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Ал осы азаматтармен қарым-қатынаста болған 9177 адам карантинге жатқызылып, дәрігерлер бақылауына алынды. Олардың 6423-і үй карантинде болса, 2754-і стационарда, ал сауыққандар саны 20. Жетісуда 7-ші адамнан індет табылды. Соңғы бір жағдай бүгін тіркеліп отыр. Белгілі болғандай, ол 67 жастағы ер адам, Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылының тұрғыны. Ауру жұқтырғанға дейін Алматы қаласында емханада ем қабылдаған. Одан кейінгі күні, яғни 29 наурызда коронавирус инфекциясы табылған. Қазіргі таңда ол азаматпен қарым-қатынаста болған 2 адам анықталып, провизорлық стационарға карантинге алынып жатыр. Ал бұған дейін белгілі болған тағы 2 азаматша Қарасай және Еңбекші Қазақ аудандарында тіркелген. Біреуінің көрші Өзбекстанға тойға барғаны мәлім болды. Келесі ала бірден оқшаулауға жіберілген. Олардың барлығы да қазіргі таңда Қарасайдағы инфекциялық ауруханада. Айта кетсек, қазір облыста 600-ден аса адам карантинде. Бүгінгі күнде жаңағы стационарда жатқан науқастарымыз коронавирус диагнозы қойылған жағдайлары бүгінгі күнде орташа. Жаңағыдай шағымдары жоқ. Енді ана науқас адамдардың бірге контакттағы болған адамдардың барлығы табылып, олар изоляция больницаға жатқызылып, олардың анализдері бәрінен алынды. Алматы облысында көктемгі егіс науқаны жоспарлы жүріп жатыр. Жетісулық дала еңбеккері биыл егістік алқабын 4900 гектарға ұлғайтқан. Жалпы 966 000 гектар. Соқа саймандарын сайлап, білек сыбана кіріскен шаруалардың әзірлігін бүгін облыс әкімінің орынбасары пысықтады. Серікжан Бескемпіров селекторлық жиын өткізіп, аймақтағы дала жұмыстарының атқарылу барысын тексерді. Аудан қала бойынша жауапты маусымның алғашқы кезеңіне 53 бірлік техника сатып алынған. Жанар жағармай қоры да жеткілікті. Техникаларды жаңалау ісіне Талғар, Ескелді, Кеген аудандары көш соңында келеді. Тағы бірқатар ауданның инвест жобалары әлі күнге дайын емес. Әкім орынбасары осы мәселені жедел қолға алуға жеттігін айтты. Төтінше жағдайға қарамастан агросектордағы шаруа тоқтап қалмау керектігін ескертті. Жеті сүт фермасы бар, басқалары да бар. Ол бәрі енді биыл тағы үкімет көмектесіп жатыр, тағы қосымша ақша бөлініп жатыр. Енді тағы бір жаңалық страхование дейді, елдердің кепілдігі жетпесе, соғанда 1,5 миллиард теңге облысқа бөлінді. Бүгін түнгі 12:00-ден бастап Алматы облысы аумағында шектеу шараларын күшейтіледі. Яғни өңірдегі қала аудандарда қосымша санитарлық посттар қойылып, азаматтардың жүріс-тұрысы шектеледі. Себебі бүгінгі күні облыста індетті жұқтырған 8 адам бар. Оның әрі қарай таралуын тоқтату мақсатында нақты шаралар енгізіледі.
Бұл жөнінде облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов пен өңірдің бас санитарлық дәрігері мәлімдеді. Ертеңнен бастап әуе және темір жол рейстері автокөліктермен қоғамдық автобустар қозғалысы шектеледі. Сонымен қатар адамдар көп жиналатын парктер мен скверлер, спорттық және балалар алаңдары жабылады. Кішігірі мекемелер, кәсіпкерлер жұмысын уақытша тоқтатады. Сонда қоғамдық тамақтану орындары тек тағамды жеткізіп беру қызметін көрсетеді. Қала елді мекен тұрғындарына себепсіз үйден шығуға тыйым салынады. Төтенше жағдай режимін бұзғандар, заң талаптарына бағынбағандар 15 тәулікке әкімшілік жауапқа тартылып, қамаққа алынып, 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Біздің Алматы облысының маңайында тағы да посттар қойылатын болады. Жамбыл облысы жағынан, Шығыс Қазақстан облысы жағынан және Алматыдан келетін көліктерге шектеу қойылады. Заң талаптарына бұзғандар мына біздің қызмет және полиция қызметтері хаттама толтырып, сотқа жөнелтіліп, айыппұл салынып жатыр. Бүгінгі күнге 300 мыңға жуық біздің әріптестеріміз айыппұл салынды. Еліміздегі карантин режимінде жұмыс істеп жатқан медициналық қызметкерлерге үстемақы төленеді. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев онлайн брифингте айтты. Оның ақпарынша дәрігерлер жұмыс қауіпсіздігіне байланысты үш топқа бөлінген. Қауіптілігі аса жоғары реанимация бөлімшелерін қоса алғанда инфекциялық стационарлардың дәрігерлері, орта және кіші медициналық қызметкерлері олардың жалақысына үстемақы айына 850 мың теңге төленеді. Яғни орташа айлығын қосқанда олар айына шамамен 1 миллион теңгенің үстінде алады. Қауіптілігі жоғары провизорлық стационарлар мен жедел жәрдем дәрігерлері, орта және кіші медицина қызметкерлері олардың үстемақысы айына 425 мың теңге. Яғни орташа айлығын қосқанда олар айына шамамен 600 мың теңге алады. Қауіптілігі орташа карантиндік стационардағы дәрігерлер, стационарлардағы дәрігерлер, орта және кіші медицина қызметкерлері, стационарлық дәрігерлер, жедел жәрдем жүргізушілері тағы басқалары, оларға айына 212 мың теңге үстемақы тағайындалды. Орташа айлығын қосқанда олар шамамен 380 мың теңге алады. Сондай ақ үкімет басшысы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне медицина қызметкерлерінің денсаулығы мен өмірін сақтандыруды қамтамасыз ету тапсырды. Осы ретте жауаптылар, егер медициналық қызметкер коронавирустық инфекциясымен ауырған жағдайда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан бір реттік 2 миллион теңге әлеуметтік төлем төленбек, ал көз жұмған жағдайда 10 миллион теңге берілетінін жеткізді. Елордалық медицина қызметкерлеріне сыйақы беріледі. Бұл коронавирус індетін жұқтырғандармен тікелей байланыста жүрген ақ халаттылардың еңбегі мен ерлігіне құрмет. Олардың қауіпсіздігі үшін қонақ үйлермен 50-ге жуық көлік бөлінген. Қалалық штаб ыстық тамақпен қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар ел астанасының емханалары мен ауруханаларында жұмыс істейтін дәрігерлерде арнайы көліктер ұйымдастырылған. Бұл қызметтердің барлығы тегін. Бүгіннен бастап барлық біздің медицина мекемелеріндегі істейтін жұмыскерлерге тиісті сыйақы беріледі. Екінші, нөмір екінші қалалық емхана тәулік бойы жұмыс жасайды. Нөмір екінші қалалық емхана базасында жедел респираторларға вирустық инфекциялар белгілері бар пациенттерді қабылдау үшін обсерваториялық емханаға ұйымдастырылды. ОРВИ белгілері бар науқастарды тек қана нөмір екінші қалалық емхана қабылдайды. Емханада емдеушілердің коронавирустық инфекцияға зертханалық диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. Мұндай қиын кезеңде түсінікпен қабылдап, медицина қызметкерлерінің нұсқауларын бұлжытпай орындау қажет деп санаймыз. Төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған жетісулықтарға төменгі жалақы мөлшерінде, яғни 42 500 теңге жәрдемақы төлене бастады. Бүгінде өңірде әлеуметтік төлемге қажетті құжаттар онлайн түрде gov.kz порталы арқылы қабылданып жатыр. Сонымен бұл көмекті кімдер ала алады? Үй жайында төлемге қалай қол жеткізуге болады? Әмин Ақдайберген зерттеп көрді.
Төтенше жағдай кезеңінде жалақысыз еңбек демалысына мәжбүрлі түрде шығып, кірісінен айырылған азаматтар мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлем алады. Бір жұмысшыға әлеуметтік төлемнің көлемі айына 42 500 теңге. Карантинге орай жұмыспен қамту орталықтары жұмысын тоқтатуына байланысты өзіне қажетті қызметті тұрғындар үйде отырып ала алады. Ол үшін алдымен электрондық үкімет веб-порталына тіркелу қажет. Онда электрондық өтініш сервисі арқылы жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі жергілікті органға өтініш беріп электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қою керек. Нәтижесі электрондық пошта немесе мессенджерлер арқылы келеді. Цифрлық қолтаңбаны үйінен шықпай өзі тікелей алуына болады. Видео байланыс арқылы консультантпен сөйлесіп отырып өзінің номерін тіркейді. Одан кейін жаңағы ЕГОВ порталында ары қарай электронды цифрлық қолтаңбаға өтініш ұсынады. Өтініштердің барлығы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне келіп түседі. Ол кісілер жаңа бір жұмыс күн ішінде құжаттарын түгелдей қарастырып, жаңағындай штаттың қорытындысына сәйкес ГЦВП мекемесіне ұсынатын болады. Толыққанды зейнетақы қорларына, жарналарына төленгенді, төлемегендігі туралы тексеріс жүргізіп, одан кейін тағайындайтын болады. Төтенше жағдай кезеңінде қызметінің шектелуіне байланысты кірісінен айырылу жағдайына әлеуметтік төлем азаматтардың келесі санаттарына төленеді. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектісінің жұмыскерлері, карантин енгізілген елді мекендердегі ірі бизнес субъектілерінің қызметкерлері, дара кәсіпкерлер, жеке практикамен айналысатын адамдар, бірыңғай жиынтық төлем төлеуші, азаматтық құқықтық жауапкершілік бойынша кіріс алатын жеке тұлғалар, жұмыскер жалақысы сақталмайтын демалыста болған адамдар. Әлеуметтік сақтандыруда міндетті түрде өтілі болуы керек. Яғни әлеуметтік сақтандырудың салымшылары. Сонымен қатар олардың қатарына азаматтық құқықтық жауапкершіліктен кірісі барлар кіреді. Әлеуметтік төлем төтенше жағдай енгізілген күннен бастап тағайындалады. Әлеуметтік төлемдер төтенше жағдай кезеңі бойы күн сайын жүзеге асырылады. Әлі 42 500 теңгені қанша жетісулық алатыны белгісіз, алайда Талдықорғанда бұл төлем 8000-ға тарта тұрғынға берілуі мүмкін. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Алтын Орда базарында мұнан бұлай жеке дара сауда тоқтатылды. Кәсіпті дөңгелетуге тек көтерме саудагерлерге ғана рұқсат берілді. Бұл коронавирус таралуының алдын алуға бағытталып отыр. Қауіпсіздік мақсатында сауда кешен басшылары облыс әкімдігімен бірлесіп тиісті шараларда жүргізіп жатыр. Алтын Орда базарында қауіпсіздік күшейтілді. Кіреберісте тексеру бекеті қойылды. Кірген шыққан адам медициналық тексеруден өтеді. Қызметкерлер саудагерлермен тұрғындардың дене қызуын өлшейді. Арнайы сауалнамадан өтіп, медициналық маска болса ғана кіруге рұқсат береді. Ал аумаққа келген көліктер міндетті түрде дезинфекцияланады. Санитарные меры применяются. Базар аумағында күнде кешкісін санитарлық тазалау жүргізіледі. Хабар тарату орталығы жұмыс істеп тұр. Күнделікті тұтынушылар мен саудагерлерге төтенше жағдай кезінде әрекет жайлы әр сағат сайын ақпарат береміз. Қауіпсіздік мақсатында қосымша мамандар жұмылдырдық. Елімізде төтенше жағдай енгізілгелі базар 80%-ға босап қалды. Бүгінгі күні бар жоғы 2000-ға жоқ кәсіпкер жұмыс істеп тұр. Олардың барлығы азық-түлік пен көкөністерді тек көтермелеп саудалап жатыр. Тауар бағасына облыс әкімдігі тарапынан мониторинг жүргізілуде. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар өнімдерге баса назар аударылып отыр. Мәселен, 25 келілік ұн 5-6 мың теңгеден сатылып тұр. Продовольственная часть на территории рынка Алтын Орды работает в штатном режиме. Алтын Орда базары штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Біраз шектеу қойдық. Киім сататын бөлімдерді жауып тастадық. Қазір тек азық-түлік пен көкөніс, жеміс-жидектер ғана саудалануда. Оның үстіне барлығы тек көтерме түрде жүргізілуде. Яғни тұрғындар заттарды даралап сатып ала алмайды. Айта кетейік, баға тұрақтылығында қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Қазір Алтын Ордада маңызы бар 50 түрлі тауар саудаланып жатыр. Сауда кешен басшыларының ақпарынша қор жарты жылға жеткілікті. Азық-түлік тапшылығы болады деп алаңдауға негіз жоқ. Сондықтан олар халықты сабырға шақырады. Мадина Берікқызы, Анвар Амангелдинов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Облыста Алматы қаласы маңындағы санитарлық бекеттердің қауіпсіздігі күшейтілді. Енді әр өткен көлікке жіті дезинфекция жүргізілуде.
Мамандардың айтуынша, Алматы-Бишкек тас жолында күніне орта есеппен 1000-нан аса көлік қатынайды. Залалсыздандыруға заманауи препараттар қолданылып жатыр. Жауаптылар бұл процесс адам мен жануарларға ес зияны жоқ екен айтады. Ертінде арнайы нұсқау бойынша дайындалған. Айта кетейік, өңірде 20 санитарлық бекет бар, оның 4-еуі Талдықорған аумағында. Қалғаны мегаполис маңайында орналасқан. Алматы қаласында карантин енгізілген күннен бастап, біздің басқармамен бүгінгі таңда қоғамдық орындардың көбісі жабылып қалды. Енді министрлігіміз енгізген ұсыныстарына сәйкес көптеген тағам объектілеріне, сауда-саттық нысандарына, халыққа қызмет көрсету нысандарына барлығына ұсыныстардың барлығы таратылып, бүгінгі таңда басқарма мамандары түсініктеме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалды бүгінгі күні 700 мыңнан астам адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсе, қауіпті кеселден 164 051-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 35 099 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 203 елде тіркелген. Негізгі ақш елі, ал Қытай, Италия, Испания мен Германияда ауру өршіп тұр. Ақшта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдан асып түсті. 2579 адам көз жұмған. Ал Қытайда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 10789-ға жетті. Көрші Қырғызстанда 94 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дерті жұқтырғандар саны 149-ға жетті. Өзбекстанда 10 000 адамға арналған карантиндік аймақтың құрылысы аяқталды. Өзбектер аурухананы 5 күнде салып тастады. Сөйтіп кеше бұл орталыққа шетелден келген 650 азамат орналастырылды. Қазір елде індетті 144 адам жұқтырған, оның 2-і көз жұмды, 7-і сауығып шыққан. Қазір қауіпті індетке байланысты мұндай медициналық орталықтар Ташкентпен қатар Әндіжан, Науаи, Сурхандария облыстарында да салынады. Көрші мемлекет құрылыста Қытайдың тәжірибесі пайдаланылған. Ал әлемде медициналық маскадан бөлек медициналық қолғап тапшылығы да күшеюі мүмкін. Оған осы материалды еңірі экспорттаушы болып саналатын Малайзиядағы шектеулер себеп. Індеттің таралуына қарсы шаралардан елдегі зауыттар жұмысшылары санын азайтқан. Салдарына қолғап шығарушы өнеркәсіптер толық қуатта жұмыс істемей, әлемдік сұранысты өте алмай жатыр. Ал ақш бойынша ең күрделі жағдай Нью-Йоркте. Мұнда ауруханаларда орын тапшы, дәрігерлерде үлгермей жатыр. Ал билік вирус жұқтырғандармен қатар көз жұмғандар санының артуы да ғажап емес дейді. Сондықтан қаланың қақ ортасына уақытша мәйітхана ұйымдастырылған. Ауруханалар үлгермей жатқандықтан тез көшеде тігілген шатырларда тапсырылып жатыр. Билік халықты мүмкіндігінше үйден шықпауға шақырды. Ескертулер бекер жасалып жатқан жоқ. Өйткені шаһар басшысы вирусты тұрғындардың жартысы жұқтыру мүмкін деген болжам айтып отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, жетсу телеарнасы. Қайырымдылық шараларын жастар да қолдап жатыр. Талдықорғандық жас отандықтар демеушілермен бірге қаланың 4 бұрышындағы санитарлық поста дәрігерлер мен полиция қызметкерлеріне ыстық ас таратты. Күн-түн кірпік қақпай күзетіп тұрғандарға осылайша құрмет көрсетті. Жалпы жастар мұндай қайырымдылық шараларын ел аумағында төтенше жағдай басталғалы өткізіп келеді. Көмекке мұқтаж әлжуаз отбасыларына бірінші кезекте тұтынатын азық-түліктерді тегін үлестірді. Сондай-ақ біз біргеміз акциясына облыстық Нұр Отан партиясы да өз үлесін қосып жатыр. Мәселен, облыс аумағы бойынша бас партия мүшелері мен бастауыш партия өкілдері 8 миллион теңгеге 800 отбасына көмек көрсеткен. Әсіресе мұндай көмек қолын Алматы маңындағы аудан тұрғындары алған. Мен де сол акцияға бір тамшыдай болса да үлесімді қосқым келіп, мына 60 адамға 4 босқа санитарлық, 4 босқа қызметкерлерге еңбек етіп атқан 24 сағат сіз үшін, біз үшін еңбек етіп атқан қызметкерлерге ыстық ықыласымды білдіріп, ас суымды әкеп тұрған жайым бар. Мен өзім кәсіпкермін жеке. Енді осы жастарды қолдап, жастар қанатымен біз біргеміз деген акциясына қатысуды шақырамын әрбір азаматты қазақстандық. Біз біргеміз, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Халқымыз осы, еліміз осы бүгінгі айтылып жатқан жаңағы әңгімелердің бәріне құлақ асып, тәртіпке келіп, осы індеттің ары қарай елімізге, жерімізге өршіп тарамауына көңіл бөлсе, нұр үстіне нұр болар еді. Әрине, біз бұл індетті де жеңеміз. Қазақ халқы
қазақ жері бүкіл әлем елдер аман болсын. Бүгін жетісулық кәсіпкер 9 отбасыны азық-түлікпен қамтамасыз етті. Осылайша өңіріміздің 3 азаматы аз қамтылған отбасылар мен көп балалы аналарға қысылтаяң шақта көмек қолын созды. Қайырымдылық қоржында ұн, қант, сұйық май мен нан өнімдері секілді аса қажетті азық түрлері бар. Сондай-ақ еріктілер бірінші қажеттіліктегі заттармен де қамтамасыз етті. Әлеуметтік көмек алғанның бірі Анар Жетібаева. Жеті баланың анасы жастарға қызмет көрсету орталығындағы фронт офис телефонына қоңырау шалып көмек көрсетті. Төлерін өтінген өтінішін жерге тастамай азық түлік толтырылған себеттерді үйіне тегін жеткізіп бергеніне дән риза. Жаны жомарт жүрегі дархан демеушілер тарапынан көрсетілген бұл көмекке өз ризашылығын білдірді. Жеті баламның анасымын, бала күтімімен үйде отырмын, жолдасым аула сыпырушы болып жұмыс жасайды. Сіздерге үлкен рахмет, өстіп сөзімізді қабылдап бізге көмектесіп жатқандарыңызға. Қазақстанымыз тыныш болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұған енді әр отбасы шама шарқына қарай жағдайы төмен отбасыларға қолдау көрсетіп, көмек көрсетіп, міне шамаларын жеткеніне қарай әркім өзінің үлесін қосып жатыр. Бізде осы бір бастаманы қолға алып, Нұржанның отбасы бар, Бақтиярдың отбасы бар, біздің отбасымыз бар, 3 отбасы бүгін 10 шақты отбасыларына көмек қолдау көрсетіп жатырмыз. Енді мәлімет бойынша осы басқарманың бастамасы мен міне бүгінгі таңға дейін 500-ге жуық отбасы осындай үлкен көмектер алып отыр екен. Әлі де болса бұл іс жалғасын табады деген сенімдемін. Жетісудың азаматтары қашанда бастарын тік көтеріп жүрген ер азаматтар баршылық. Сондықтан осындай қолдауымызды көрсетейік, бір-бірімізге әр қашанда бірге болайық, біз сіздермен біргеміз. Бүгін елімізге танымал әдебиет сыншысы, ақын, журналист Аманхан Әлімұлы өмірден озды. Ол қазіргі Түркістан облысына қарасты Отырар ауданында 1952 жылы дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін, Мәскеудегі бүкілодақтық Максим Горький атындағы әдебиет институтын тәмамдаған. Бірнеше республикалық басылымдарда қызмет істеді. 2020 жылдың ақпан айына дейін Ақиқат журналының бас редакторы қызметін атқарған. Қаламы қарымды журналистің қазасына мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев көңіл айтып жақындарына жедел хат жолдады. Ақын, сыншы, әдебиетші, публицист Аманхан Әлімнің қайтыс болуына байланысты оның отбасы мен туған туыстарының қайғыларына ортақтасып көңіл айтамын. Аманхан Әлімұлы қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі еді. Сонымен қатар ол отандық журналистиканың дамуына да өлшеусіз үлес қосты. Қатардағы тілшіден бас редакторлыққа дейінгі жолдың бәрінен өтті. Ол ұлттың өсуіне, әдебиеттің дамуына кедергі болатын кері әрекеттердің барлығын сын садағына ілді. Аманхан Әлім қазақ руханиятының көкжиегін кеңейту үшін ақиқаттан айнымаған қайраткер қалам керет. Марқұмның жатқан жері жайлы, иманы саламат болсын. Өзі өмірден өтсе де алаштың ардақыны Аманхан Әлімұлының артында жырлары мен өткірдің жүзіндей мақалалары мұра боп қалды. Оның кездесу жанымның жапырағы, ай нұры, алақанымда атты жыр жинақтары бар. Бұдан бөлек ұлт, рух, адамзат тақырыбында да айтқан Аманхан Әлімнің ой толғамдары бар. Қарымды қаламгердің мәнді де мағыналы ой тұжырымдары Жетісу телеарнасының қателік бейне қоржынында да сақталған. Ұлттың қателігі неде? Ұлтқа тіл берілді, ұлтқа мінез берілді, әр түрлі ұлттар өмірге келді. Ал енді осы тұста қателікті қай жерден іздеуіміз керек? Қателікті ұлттың өзін ұлт ретінде жаратқан, өзіне тән тілін, дінін, қадыр қасиетін, бойындағы сақтап тұралмауы ұлттың ең үлкен қателігі осы. Төтінші жағда енгізілгелі бері Алматы облысында қылмыс 40.7%-ға төмендеген. Полиция департаментінің ресми мәліметінше бүгінгі күні өңірде криминогендік жағдай тұрақты, ұрлық қарлық бөтеннің мүлкін
қымқыру бір шама қысқарған, дейді мамандар. Нақтырақ айтсақ, барымташылық 25,15%-ға, кісі тона 36,18%-ға, бұзақылық 31,25%-ға төмендеп отыр. Ал тона бойынша соңғы екі апта ішінде Алтын Орда базарының аумағында бір жағдай тіркеліп, артынша ұры қолға түскен. Бір айта кетерлігі, осы уақыт аралығында аймақта кісі өлтіру немесе қарақшылық шабуыл сынды ауыр қылмыстар орын алмағаны байқалады. Айта кетсек, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында қазіргі таңда оңтүстік өңірлерде 17 блок бекет қойылған. Тәртіп сақшылары мен жаяу патруль қызметтері жұмыс істейді. 42 адам Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 40 адам кіріп шығудың ерекше тәртібін бұзғаны үшін, ал екі азамат шара ұйымдастыруға салынған тыйымды бұзғаны үшін жазаға тартылды. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.